Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге каналымда бауырсақ жасайтын боламыз. Өте керемет рецепттердің бірі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең алдымен ыдысымызға жылы су, жылы сүт, сұйық май, жұмыртқа және де тұз салып, жақсылап араластырып, үстіне майонез, ашытқымызды салып, тағы да араластырып, өлшенген ұнымызды қосып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамыр илеп алғасын көтерілуге 20 минут, жарты сағатқа қоямыз. Көтерілген қамырды осылай қолымызды кішкене майлап алып, ұнның көмегімен орта қалыңдықта жайып аламыз. Және де домалақ форманың көмегімен осылай бауырсақтарымызды кесіп алып, үстін жауып 10 минут күтеміз. Және де баяу отта пісіріп алатын боламыз. Мінекей, бауырсақтарымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын.